Болгарияда 6-шы рет өткен сұлулық фестивалінде ақтаулық Аянат Дәулеталина гран-при жүлдесін жеңіп алды. Әлемнің 20 мемлекетінен 55 қатысушы бағын сынаған сайыстың барлық кезеңі бойынша 6 жасар Аянат жоғары ұпай жинады. Ұстазы Диляра Туринаның айтуынша қазақ елінің намысын қорғаған жеткіншек алғашқы кезеңнен бастап-ақ көрерменнің ыстық ықыласына бөленген. Қаршадай қыз қазылар алқасын қазақы ұлттық киімімен және қойылған сұрақтарға ағылшын, болгар тілдерінде мүдірмей жауап беруімен баурап алды. Осылайша жастайынан әлем ханшайым атанған Аянат биыл мектепке барады. Келешек арманы көркем гимнастикадан олимпиада чемпионы болу. Полетела в Болгарию, я завела много друзей. Жеті күнге созылған сән байқауында әлемнің көптеген елдерінен жаңа достар тапқаныма қуаныштымын. Алдымен Ақтауда өткен кезеңде бас жүлдені елендім. Ал Болгарияда сұлулық фестивалімен қатар ұйымдастырылған әлемнің кішкентай ақылды аруы сайысына да қатысып, үшінші алтынды жеңіп алдым.